Ё-моё. Так, Медикоштың видеосын қарап алдым енді. Так, енді Медикоштың жайлап несін ешкімге айтпай жайлап ұрлап кетсем. Так, енді Медикошқа білдіртпей жайлап барып алып кету керек. Медикош. И мен не істеп? Мен дейтін сол, короче, видео қарап жатқанмын ғой. Короче, да, мен видео түсіріп барып жатамын ғой. Все, все онда. Так, короче, Медикош как раз жатып қалды. Енді мен дейтін сол Медикоштың заттарын ұрлау керек болады. Енді қазір бүгінгі видео сөйтетін шығармын мен. И және де сол, короче, қазір жайлап Медикош қазір кетсін, күте тұрайын. Медикошты қарап жіберейін бір. Жайлап жатырма қарап жіберейін. И комнатына барып жайлап жайлап барайын. И бүйтіп ашайын да. Так. Медикош ұйықтап жатыр екен. Короче, барайын да мен. Білем, Медикоштың бара видеосын қарап алдым. Сіздер де көрген шығарсыздар. Соны енді мен заттарын, демек, қалай десем болады, заттар емес, байлықтарын. Короче, мына жаққа тықсы келген, туалет жаққа, бірақ бұл жақтан тауып алады деп қорыққан шығар. Короче, мен не істей салайын? Мына жерге тығып қойған, міне көрініп тұр. Сіздер де көріп тұрған шығарсыздар. Енді сол, короче, менде қазір кішкене қатып жатыр. Мына жерде, төменде, иә, біліп алдым. Ха-ха, Медикош. Так, қазір ашып көрейік, бар ма екен? Ё-моё, потолок заттар тұр ғой мына жерде. Бүйтіп кішкенесін алып алайын, өзіме керек болып қалар. Артық тұра берсін, жайлап жайлап ұрлай беремін ғой. Тек Медикош мен білмесе болды. Охо, алмаздар. Все, болды ғой. Енді жайлап жауып кете қояйын, Медикош ұйықтап жатқан кезде. Так, өзіме так керек заттарды алып, ертең не істей салам. Қалаға барып өзіме бірдеңе керек заттар алам. Медикош. Істеп жүрсің бе? Ештеңе, сол төменіне барып бірдеңе жеп батқанмын ғой. Direkt менде тап нәрсе көріп алайыншы. А, все, все. Так, достар, Медикош жайлап біліп қойған сияқты, себебі төменге қарата ол түсіп кетті. Мен қазірше жата тұрайын. Бүйтіп жата тұрайын, короче. Так, жата тұрайын мен. Ой, ой, терезе сынып кетті емес. Короче, осылай жата тұрайын. Енді мен өтірік жата тұрайын, ұйықтап. И Медикош өзінің несін қарап жатқан шығар. Достар, мен айтпақшы, мен бөлмеме оценка беріп кетіңіздер. Оннан, ой, бірден онға дейін. Короче, қызыл цветте жасадым мен өзіме. Короче, мен скинім не істемей тұрған шығар. Тағылмай қалдым. Короче, менде баг болып қалды сондай. И оценка беріп кетіңіздер менің неме, бөлмеме. Осындай, короче, мынау телевизор ғой, типа. И мына жер менің компьютер, анау, мынау. Сол, короче. Қазір мен Медикош жата тұрайын. Өтірік. Так. Ей, жатшыш. Қисық жатпай. Осылай, короче, жата тұрайын. Так, короче, жата тұрайық. Осы жерде бүйтіп өтірік Медикош келіп қалмаса болды деп. Ау. Сен жаңа ақша көрмедің ба? Қандай ақша? Вообще Жоқ, көрмедім. Қандай? Просто ақша нәрсе, короче, давай. Так, достар, ол ақшасын жайлап іздеп жатыр. Енді ол менен тыққан заттары болған болып тұр ғой, короче. Енді оны білмеу керек менде екені, чтобы. Так что айтпай қойыңыздар сіздерде. Жақсы болды енді жатқаным. Енді білмей қалды деген ойдамын. Сол, короче, енді мен қалаға шыққанда керек болатын ақшалар ғой енді. Так, енді ананың қасына жүре тұрайын. Бірге көрейік. Ана іздеп жүрген шығар қасқа. Так, короче, ауыстырып салайын. Күте тұрыңыздар. Так. Так, мына жаққа ауыстырайын. И всё. Так, короче, анау, ана төменде жүр ол, пока что. Так. Так, компьютерде отыра тұрайыншы. И, короче, ноутбук қарай тұрайын. Осылай, осылай. Так, енді Медикош білмей қалды деген ойдамыз. Так, короче, далаға шығып кетейін өтірік мен. Айтпақшы, мен Медикоштың бөлмесінде бір затты көріп едім. Бір нені, қалай айтады, есік көріп едім. Сол не есік, соны қызық болып тұр маған. Мына жерде бір есік бар ғой. Міне, міне, міне. Осы есік маған қызық болып тұр. Охо! Менен тыққан, пыққандар дейсің ғой да. Мынау не, картинканың ар жағында бір нәрсе жоқ па? Ештеңе жоқ екен да. Всё, всё. Короче, мына жерде тыққан, пыққандар бар екен өздерінің. Компьютер әдемі да, по идее. Короче, бөлмесінен шығайық былай и жайлап бірінші этажға түсейік. Медикош не істеп жатыр? Ана жерінде отырған шығар. Так, Медикош не жақта отыр? Қай жақтан шығып кетсін? А? Сен қай жақтан? Мынау не вообще? Ешнәрсе емес, әшейін көріп жатқан ғой, не бар екен. Ё-моё, достар. Давай, мен шығып кетейін, иә? Ё-моё, достар, Медикоштың бір мен білем ғой ол. Ну, мен білмейтін шығар ол. Ал мен оны білем. Міне, короче. Енді оны білдіртпеу керек барынша. Себебі, что ол бай. Білесіздер оны. Короче, өтірік мен мына жақта тупо отырайын. Бүйтіп өтірік. И ол далаға шығып кетті да, короче. Сол, енді не істейміз? Іш пысып кеткен ғой. Енді келесі неде, бөлімде мен дейтін қалаға шығатын шығармын. Себебі, мына жерге терезе алу керек маған. Мына жерді сындырып алдым, бана көрдіңіздер. И қалаға шығып мына ақшаларды ай. Чё там, не іздеп жүрсің? Менде бір 10 изумруд бар еді, соны жоғалтып алдым. Менде емес па? Чайна? Жоқ, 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 менде дым жоқ. Білесің ғой мені? Жоқ, ай, көп емес, әшейін 10 ақ штук қой, 10 ақ штук. А, всё, Иә. всё. Изумрудтар ой-тай. Ё-моё, анау 10 ақ изумруд дей ма, ещё өтірік, ё-моё, жаман өтірік айтады екен да. Ё-моё, камри, 10 ақ изумруд дей ма ещё. Қайдан білсін менде екенін барлығы. Ай, так, короче, ана естіп қалмау керек, жайлап сөйлейік. Короче, мен келесі серияда бөлімде мына жерге терезе алу керек. И қалаға шығып мына ақшаларды жайлап құрту керек. Сол, короче. Енді мына жерлерге бұйырса ютуберлер келетін шығар, бөлмелерге өздеріне алатын шығар деген ойдамыз. Сол, короче, мына жерде не олар? А, всё, всё. Өзім білмейді екенмін әлі тұрып жатқанын деп па. Короче, төменге түсейік жайлап. Так, мына жерді бәрі біледі ғой, бәрі. Медикош. Короче, тамақ жеп алайық. Холодильникті ашайық. Ой. Толып тұр екен да тамақтар. Аха. Так, мынаны бассақ. О, тамақтар. Так, бірінші қолын жуып алайын. Всё. Енді тамаққа отырайын. Ана жерде тамақтар бар екен да как раз. Ой, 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 кресло сынып кетті да. Ренжімес енді. Так, бүйтіп басу керек екен ғой. Короче, тамақ жеп алайын. Всё. Короче, енді далаға шығайын. Далада бір тұман сияқты болып тұр да, біртүрлі. Медикоштың видеосындағыдай, как будто біртүрлі болып тұр кәдімгідей, серьезно. Так, бұрынғы, ой, ой, жаңбыр жауып кеткен ес. Мен өзімнің бұрынғы үйіме барайын десем. Так, қайтадан кіріп өз бөлмеме жатайын. И видео, ой. Не болды, кіршиш. Жаңбыр болып тұр ғой дала. Так, короче. Дала әдемі, кайф болып тұр. Иә, сол кайф болып тұр дала. Біртүрлі болып тұр да, мана енді күн шығатын шығар. Так, есікті жауып тастайын. Короче, барып мен өз бөлмем, өз бөлмемде жатамын мен, короче, ұйықтаймын. Мен мазаламай ақ қой. Так. Так, короче, барайын да. Давай, давай. И барайын, осылай кірейін де, өз бөлмемде есігін жауып тастайын. И все, короче, алмаздардың бәрі менде. Енді маған тығатын жер табу керек та, тығатын жер. И жақсы, менде қазірше бола тұрсын, и тығармыз бір жерге медикоштан алып. Все, ал давайте, сендермен болған мен, Зефл, және Медикош. Қош сау болыңыздар.